Баяғы шалдардың жасап кеткен аманатына қиянат жасайын деп отыр да бұлар. Білгендер. Енді баққа барар жеріміз жоқ, баққа тауымыз жоқ жігіттер. Мына орындықтарды былай ыстыра бер қазір. Қайсы мекемеден сіз ОКК дедіңіз қана? ОКК Construction Company деген мекеме. 20 деген. Біздің ұжымдық шарт күші жойылды деп сондай хабар берді да бізге кешегі қай күні осы 12-сі күні. Соны кеше марттың 12-сі күші жойылды деген. Соған басшылыққа кеше бейсі шақыртқан, сол кезде айтқан біз мына жұмысшылар наразы деп. Соны дәлелдеп берің деп та, қандай да болса бір әңгіме айтсаң дәлел болу керек қой. Заң бар қазір Қазақстанда. Сол баяғы 2011 жылы ұжымдық шарт бар еді жасақталған. Сол кешегі 2018-де ма сотпен, кәсіподақ сотпен таратылып, сол ұжымдық шарт жойылды дейді. Сол мына заңда еңбек кодексінде қарастырылған мына 158-дің 4-ші тармағында ұйым таратылған, ол банкрот деп жарияланған кезде ұжымдық шарттың қолданылу барлық жұмыскерлермен еңбек шарттары тоқталған күннен бастап тоқтатылады дейді. Мына жұмысшылар бар ғой, барсында ғой. Мекеме банкрот болды ма ОКК? Бірақ кәсіподақ болды. Бұлар қазір кәсіподақпен ОКК-ны бөліп алғанда бұлай. Шынына келгенде дәлелдей алмай отыр да, бұл жерде жазылған, мына жерде мекеме банкрот болған жағдайда дейді. Ал кәсіподақ банкрот болғанда бұл жерде ұжымдық шарт күші жойылмайды. 158-дің 4-ші тармағын оқыңыз. Сол енді бізге таратылды, ұжымдық шарттарың жоқ деп, жаңа да барып кеттік, қайда барсаң онда бар деп. Бізге қанат жаңбырын айтайын ұрысына, бізге бұрынғы ұжымдық шартты орнына қойсын. Тоқ етер сол. Мәселе сол. Бұрынғы өзіміздің жасап бератқан бая Әмин Елеусіновтен Мейіз Қарымсақованың жасаған ұжымдық шартты. Біз екінші тарап жоқ дейді, екінші тарап бар, жұмысшы ғой. Біздер ғой. Мына бая Жалпошев деген еңбек инспекция министерство не алды? Егер де мына ұжымдық шарттың күші жойылатын жағдай, мына мекеме банкротқа ұшыраған жағдайда дейді, жұмысшы болмаған жағдайда күші жойылады деді. Бірінші мәселе ұжымдық шарттың мерзімі өтіп немесе жойылған жерде күші жойылған. Тағы қандай сұрақ бар? Ұжымдық шартты орнына қойсын. ОКК-ның басшысын шақырдық, және Қазмұнайгазды Ақтау қаласындағы өкілдігінің өкілдері осында солармен бірге олар түсіндіріп айтады. Ал енді мен сіздің жақтан білгім келіп отыр, қандай себептен ол жасалып отыр? Біздерге бір адам ертең ұжымдық шарт жойылса, ертең біздің жасалған сөзінің ішінде ақшалар бәрі деген жойылады. Тек бір айлық болып отырамыз. МРП бар ішінде, квартальный деген бар ішінде деген. Социальный пакеттің бәрі жоқ қыл жібереді, сонда бір айлық. Социальный пакет жоқ па? Сұрақ бола ма? Қанат Жуанбай. Бұл жерде мекеме кәсіподақты алып барады да, акиматпен қосылып, сотқа беріп, ликвидация күшін жояды. Оның күшін жою үшін жұмысшылардың бәрі профсоюздан шығып кетсе, сол кезде шығалады, жойылады да. Ал бұлар заңсыздықпен жұмыс жасайды да бұл жерде. Екінші мәселе 158-дің 4-ші тармағын. Сөйлеген адамды жетіңіз, мұнда оны? 158-дің 4-ші тармағын жазылған, жаңа оқып бердіңіз ғой, Нұрболат. Мекеме ОКК банкрот болған жағдайда ұжымдық шарттың күші жойылады. Солай ғой, мекеме банкрот болған жоқ қой. Сол жерде кәсіподақ тек күшін жойды. А бұлар кәсіподақты мекеме дейді. Кәсіподақ бірлестік ұйым дейді. Бірлестік қоғам, партия мен кәсіподақ екеуі бөлек зат. Бұл мекеме емес. Сізден акиматтан объем алып жұмыс жасамайды бұлар. Қазмұнайгаздан объем алып жұмыс жасамайды. Бұлардың түсінік солай қазір. Мекеменің юристері қазіргі таңда сондай қылып түсініп жүрді. Мына профсоюзды мекеме дейді. Мына жерде сіздің уәждеріңізді мен тыңдап отырмын. Айтып отырғаныңыз дұрыс. Бізге жауап берді министр тұруда, Жалпошев деген, Жалпошев министр білесіңдер ғой. Сол жазған бізге мына еңбек кодексінде қалай жазған 158-ді 4-ші тармағын.
мекеме банкрот болған жағдайда ұжымдық шарт күші жойылады. Кәсіподақ банкрот болған жағдайда ұжымдық шарттың күші жойылмайды деген қағаз бар бізде. Бірақ ол біз сотқа беруге дайындап қойдық. Пока мекеме айтатын айтсын, қағазын шығарсын. Бізге қазіргі таңда бүгінгі 24-ті қағазын көрсетіп атқан жоқ. Бұлар баяғы 21-де көрсетіп атыр да. Сарбасовтың бір қағазы бар, айтып отыр ғой. Сол 21-де қағазбен жүр. Бізге қазіргі таңда керек, министрден алсын, сұрасын, қалай болады. Мына бұрын НКР Әлігерей болды ғой. Сол өзі мына мекемемен бірігіп жұмыс жасады кезінде. Қалай келдік қой, қанат болдыңыз ғой, сізде бір шет жағасын көрдіңіз ғой деймін осы біздің айқайымызды. ОКК бойынша бір рет көрдім ғой осы. Бірінші рет кездесті. Бірінші рет бар. Сол кезде осы жерде талай есігін тоздырдық, айтылмады. Түгел залына отырып шықтық, сол кезде айтылды. Еңбек инспекциясында Әлігерей НКР мекеменің сойлығын сойып жүрді бірге. Мекеме не айтады, сонымен бірде айтып жүрді. Бірақ заңға қарамайды, еңбек кодекс кітап не айтады, сол болу керек қой негізі. Қазақстанның заңы бар ғой. Заңға сәйкес жүреді. Заңға сүйенуіміз керек. Шешім. Жұмысшы да, басшы да, инспекцияда, акиматта бәрі заңға сүйенуіміз керек. Солай ғой. Басшы, директор не айтты деп, соны айтқанын айтуымыз керек. Сол сияқты осы бұрынғы киноны қайталап жатыр да. Сол кезде біз точкасын қойып тастағанбыз. Енді қайта бастап отыр. Сіздің есіміңіз кім? Жанболат. Каптион Жанболат. Көптеуі? Кәсіподақтың атауы қалай? Қамқор болды. Аға, кешен сұрасам бола ма? Өзіңіз сұрасам бола ма? Таныстырып Ақшаныңыз жүріңіз. кім бар? Ұлжанов Қанат Жаңбырлы. Мен ана табличкадан келсінші анда кім? Әнеке, мен Ақшаным Абуов Руслан, мекеменің жұмысшымын, сварщиктің жұмысшысының түрде. Осы ОКК мекемесінде бізде бір құйтыртқы бар. Жасалып жатқан. Өздерінің ішінде бір, өздеріңізден білетін шығар, естіген боларсыз. Осы дүйсен қашан биыл ұсталатын, биыл былтыр. Соған байланысты неше түрлі мекеменің арасында құйтыртқылар жүріп жатыр. Әркім өзінің несін салады жаңағыдай. Білгенін жасап, ойына келген істегісі келеді да, жұмысшылармен қарама-қайшы қылып, бір-бірін айдақтастырады. Демешімге келгенде, міне уже қазір қарап отырсақ, басшылық тараппен жұмысшылар уже бір-біріне қарама-қарсы келіп тұр да, уже жаға жыртысуға дейін барайын деп тұр. Жаңа басшымызға айтып, толық жауап берген, сен мекеменің басшысы ғой десем, тұрау қашты да бізге. Жоқ, анау-мынау деп тұр. Ондай жауап бермейтін басшы, бұл басшы ма? Қалай болады? Мен түсінбедім мен. Осындай нелер, жағдайлар туындап болады біздің мекеменің арамызда. Сосын жаңа Дүйсен дейтін, Айтшыбай Дүйсеннің өзінің командасы бар. Сол командасы бойынша айтқаны болады. Сол үшін неше түрлі құйтыртқыға апарады біздерді. Азғырады, айдап салады, білгенін жасайды үшін. Айналғанда зардап шегеді мына халық міне. Атшыбаев директор ма? Мен жауап берейін. Негізінде біздер облыстық әкімдік және жергілікті әкімдіктердің негізгі қойып отырған талаптары мекемелердің жұмысшылары, мекемелердің басшыларының алдында қойып отырған біздің өзіміздің ұсыныстар, кейбір талапты деп айтамыз. Жұмысшы мен жұмыс берушінің арасында қарым-қатынас жақсы болу керек. Әрбір туындаған мәселелер бойынша олар бірге бір қарап, заңда көзделген тәртіптер бар. Егер де бір даулар туындап жатса, соның шеңберінде шешу керек. Мен сол сұрақ қояйын деп отырған едім жаңа. Мекеменің директорына осылай бардыңыз ба? Содан кейін өкілдік, Қазмұнайгаздың өкілдігі бар Ақтау қаласында. Соған бардыңыз ба? Себебі олардың үстінде тұрған, өзіңіз білесіз, Қазмұнайгазға еншілес мекеме, солар да шешім қабылдайды. Соларға да барып шешім қабылдайды. Мемлекеттік еңбек инспекциясы бар, енді ол тоқтатарын қоятын заңды тұрғыдан. Қазмұнайгаз ұлттық акционерлік компаниясы басқарма төрағасы Мағзум Мырзағалиевқа үндеу. Біз ОКК жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері бірнеше күннен бері
Маңғыстау облысының Қазмұнайгаз өкілдігімен бірнеше мәрте кездесіп 2011 жылы қолданысқа енген ұжымдық шарт қалай және қандай заң аясында күшін жойған, заң аясында жауабын ала алмай жүрміз. Өйткені бұл жердегі Қазмұнайгаз өкілдері өздеріне жүктелген қызметтерін атқара алмай, Астана қаласына ұжым болып баруға мәжбүрлеп отыр. Әртүрлі сылтаулармен бас тартып отырғанына байланысты осы өкілдікті жабуды немесе осы жерге тағайындалған жауапты тұлғаларға шара қолдануды талап етеміз. Талап етеміз!